Биылғы оқу жылында елімізде 3 597 159 оқушы үшін соңғы қоңырау соғылып, сабақ аяқталды. Статистика бюросының мәліметінше, бұл соңғы 20 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Ал ел бойынша 171 мың түлек мектеп бітірді. Оның 8 139-ы алтын белгіге үміткер. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов биыл алтын белгіге үміткер ұлттық бірыңғай тестілеуден төмен бал алып, шекті бал жинай алмаса, онда мектеп басшылығын жауапкершілікке тартамыз деген. Ал ұбытының биылғы бір ерекшелігі, түлектер күйзеліске түспес үшін оларға 2 мүмкіндік берілмек. Сондай ақ оқушылар тест тапсыратын күн мен уақытты және отыратын орнын өздері таңдайды. Оның үстіне мемлекеттік гранттар саны да көбейген. Гранттардың саны 15 мыңға көбейіп жатыр. Жалпы биылғы жылы гранттардың саны 73 мың грант болады. Мемлекеттік гранттарды бергенде оның 60%-ын техникалық мамандықтарға беріп отырмыз. Және де халықаралық әртүрлі олимпиадалардың жеңімпаздарына, жоғарғы оқу орындарына ұбт тапсырмай, өзі қалаған жоғарғы оқу орнына түсетіндей заң қабылданды. Биылғы тағы бір жаңалық, алтын белгіге үміткерлер алгебра және анализ бастамалары пәнінен қорытынды емтиханды Назарбаев зияткерлік мектептерінде тапсырады. Қалған пәндер бойынша өз мектептерінде. Егер түлек бұл пәнді Назарбаев зияткерлік мектебінде тапсырғысы келмесе, алтын белгіден бас тарту мүмкіндігі бар. Еске салайық, алтын белгінің болуы грант алуда айрықша құқық бермейді.